Қабір үстіндегі зұлмат. Іле-шала көтерілісшілер НКВД жендеттерін тықсырып, сары теректегі дүкенге басып кіріп, ондағы азық-түлікті елге таратып жатты. Келесі сәтте ел үшін оттан, судан тайқымауға бел буған сәдуақас бастаған көтерілісшілер аудан орталығын бетке алды. Аудандық ОГПУ бастығы Михалошиннің құты қаша бастаған. Келген-кеткеннің әңгімесіне құлақ түріп, тап жауларының қарасы қанша, қару-жарағы қандай деп хабар алумен болды. Анық дерек жоқ. Шұбартауда тобықтылар көтеріліп, қалың қол аудан орталығына беттеп келеді деген сөз ғана. Соның өзі ОГПУ бастығының апшысын қуырып, дегбірін тауысуға жарағандай. Әуелгіде Михалошин тобықтылар дегенді түсіне алмады. Олар қай жақтан келген, кімдер, жасақ па деп қарамағындағылардан сыр тартып көрді. Ақыры қорқа-қорқа Қарқаралыдан қарулы отряд шақыртты. Оған да сеніңкіремей Қоңырат руднигіне де хабар жөнелткенді. Мына жақта бандылар қол жинап үкіметті құлатамыз деп дуаншиді басып алды. Енді ауданға шабуылдамақ. Оларға қарсы тұратын біздің күшіміз аз. Сондықтан қарулы жасақ жіберуді сұраймын деп сабыры кетіп суыт шапқыншы жіберген. Отряд келгенше милиция үйінің төбесіне қарауыл қойылды. Бүлікшілердің қай бүйірден киіп кетерін білмеген Тимофей Михалошин сатымен кеңсенің төбесіне жиі-жиі өрмелеп, бір шығып бір түсіп, әбігер. Абырой болғанда көтерілісшілер ол күні келген жоқ. Жау келіп қалар деп Михалошин түнімен көз ілмеді. Аудан орталығының жан-жағына қарауыл қоюды да ұмытпады. Сол күні өзі де кеңсеге түнеді. Іште бір қарауыл, кеңсенің төбесінде бір адам кірпік қақпай күзетте тұр. Түн жарымы, ай тастай қараңғы. Жөнке деген қатардағы қызметкер іштегі қарауылда тұрған. Шамасы көзі ілініп кетсе керек, түн ішінде күзетте тұрған Жөнке шошына айғайлап далаға ата жөнелгені. Қарағай орындықта қаздиған қалпы қалғып отырған Михалошин тосын айғайды естігенде апалақтап атып тұрды. Басына келген алғашқы ой, бандалар келіп қалған екен, құрыдық, болды. Сасқанынан аяқ-қолы тыпырлап, пистолетін кабурдан ала алмай абдырады. Қолы байланып, аяға тұсалып қалғандай бүгежектегені. Сол мезет қарсы алдында тұрған әлдененің аппақ сұлбасы көрінді. Адам, бірақ тірі адамға ұқсамайды. Үстінде ақ жамылған, оның ар жағынан арсиған кісінің қаңқасы көрінеді. Тұздай көзі атыздай болып, әлгі бәлеге ышқына қараған Михалошин үрейі ұшып, есінен тана жаздады. Қорыққаны сонша, жан ұшыра далаға атып шықты. Есік алдына шығып, ентігін әзер басқан ол әлгі қарауыл Жөнкені іздеді. Мынау не бәле? Бұл қайдан келген деп содан сұрамақ. Ол болса жер жұтып кеткендей жоқ. Оңбаған қайда безіп кетті деп ішінен әлде кімді сыбап келеді. Сөйтсе Жөнке ұзамаған екен. Ес түсі жоқ. Жын қаққандай селкілдеп бір бұрышта тығылып отыр. ОГПУ жендеті оны көрген бетте ақыры жіберді. Қатардағы жауынгер, тұр орныңнан. Қарауылды тастап далаға неге қашасың? Сені дезертир ретінде атып тастаймын. Елестен қорқасың, сен кеңес жауынгерісің. Тұр қане орныңнан, деді жекіре сөйлеп. Шошынып қалған Жөнке командирінің дауысын естір емес. Бұйрығын тыңдамаған Жөнкені ОГПУ Михалошин отырған жерінде бір тепті. Оңбаған, бұйрықты неге тыңдамайсың? Тұр қане ер соңымнан деп ақырды. Сонда ғана Жөнке орнынан әзер көтеріліп, буын-буынын баса алмай тәлтіректеп, бастығының соңына ілесті. Кеңсенің есігіне жете берген кезде Жөнке қарауыл, мен онда енді кірмеймін деп
қайтадан кері қашсын. Со беті қараңғыға сіңіп жоқ болды. Командир оның соңынан тоқта, атамын деп айғайлап, тапаншадан тарсылдатып оқ атты. Бірақ жөнге оралмады. Мылтық даусын естіген төбедегі қарауыл не боп қалды деп белгі беріп жатты. Жөнге қашып бара жатып, осы Огпу кеңсесі бұрынғы Кейкі төренің моласы болғанын ойлады. Аудан орталығы Дуаншиден осы Шатыршаның бауырына қоныстанған кезде Огпу бастығы Кейкі төренің моласын кеңсеге айналдыруға бұйрық берген. Молаға есік, терезені салып, бейіттің ішінде қатарласа жатқан қабірлердің үстін балшықпен тегістеп, төбесін шатырламаса да ағашпен жаптырып, қабырғаларын сылап әрлеп, төріне күн көсемінің суретін ілгізді. Бұл бір құлақ естіп, көз көрмеген оқиға. Астында қабір қаз қатар, үстінде күн көсемінің суреті ілінген даңғарадай кеңсені көрген Огпу жендетінің қуанышында шек болған жоқ. Жарайсыңдар деп кеңсенің ішінде әрлі-берлі адымдап жүрді. Еденнің астында сүйегі сықырлап жатқан әруақтарды басқан сайын айызы қанып, сайтаны қозып, тамаша, бұл деген біздің жеңіс деп ереуілдеді ол. Естуімше, төрелер Шыңғыс ханның ұрпағы деседі ғой. Көріңдер советтердің ерлігін. Коммунистер сендердің бас сүйектеріңе шарап құйып ішеді әлі деп қарауындағыларды үркіте сөйледі. Сендер деп қабірде жатқандарды айтты ма, әлде тірі жүргендерді меңзеді ме, кім білсін. Шынында да, төрелер заманында Кейкінің бейітін мықтап тұрғызса керек. Малдың майы мен жылқының қылы қосылған саман кірпіштен қаланған, қабырғасы қалың, еңсесі биік, алыстан көзге ұрып тұратын әйдік мола. Құдайсыз коммунистер моланың үстінде отырып, елге билігін жүргізбек. Өкіметтің неге бұлай еткенін Жөнке енді ғана түсінді. Гап кеңсе таппағанда емес, керісінше халықтың үрейін алу, халықты үнемі қорқыныштың уысында ұстау ел басқарудағы тапқан тәсілдері екен. Қарауындағы халқына сенбеген үкімет қашанда осындай тәсілге ұмтылатын болар. Жоқ жерден жау, тегіс жерден дау іздейтіні содан ау. Бұл қазақ деген халық әруақты қатты құрметтеген, тіпті оған сыйынған. Коммунистердің пиғылы белгілі. Сендердің сыйынғандарың осы болса, біз оны моласын таптап жүре береміз дегені. Сұм сұрқия сайтанның сықпытын енді түсінген Жөнке, түу әкеңнің деп жерге бір түкіріп, өзенді бойлап қараңғы түнге сіңіп бара жатты. Әлгі жағдайдан соң тіпті жүрегі шайлығып қалған секілді. Бұл коммунистердің адаммен алысқаны аздай, әруақпен жағаласқаны қалай деп өзімен өзі сандырақтап келеді. Сол сәтте оның ойына осыған ұқсас тағы бір жағдай орала берді. Ол кезде ГПУ-дің бастығы Қалабаев деген болатын. Ол да бір ұрдажық әкіреңдеген жөйт еді. Күзге салымға уақыт. Бір күні әлгі Қалабаев Ақжарық деген жерден малқора саламыз деп Тоқырауынның айрығында тұрған Қараменде бейдің кеңсесіне үлкенді кішілі 5 адамды айдап келді. Мына бейтті бұзып, осы арадан тасаламыз деді ол. Мұны естігенде азаматтар астапыралла деп шошына шу ете қалған. ГПУ жендеті әлгі адамдарды қамшымен тартып жіберді. Жұмыскерлер жендеттің қаһарынан ығып қалды. Құрылысшылардың ішіндегі мосқалдау кісі, осындай тасты таудан да алуға болар еді ғой. Бабамның басына келгеніміз қалай деді. Әй, сөзді доғарыңдар, іріткі салмаңдар, көрінген сайдан тас жинап жүретін уақыт жоқ. Әйда пашол, не көп, мола көп, содан аламыз. Құдай сақтасын десті адамдар. Контра өңкей,
Шеттеріңнен түрмеге жауып, көздеріңді шірітем. Сендерге Құдай көмектесе ме? Әйда пашол деп, бастарына қамшы сілтеп, 4-5 адамды тырқыратып, иіріп әкеп жұмысқа салды. Әлгілер ырсылдап жұмыс жасауда. Әйтеуір бабамның бейіт емес, есік алдындағы шағын шошаласын бұздырып жатты. Жетпесе тағы көреміз, деді ат үстінде әкіреңдеген жендет. Әруақтан қаймыққан бір-екі адам жендеттің тілін алмай пышырай қашып еді. Қалабаев оларды атып тастаймын деп, ат соғардың астына алып, аттың омырауымен қағып, біреуін сабап салды. Ашу қысқан ол, Қараменде бидің аруағына да тіл тигізіп, ғайбаттап аузынан ақ ет кіріп, көк ит шықты. Бәрінен де жұмысқа жегілген адамдар да зәре жоқ. Құдай-ау, мына қорлықты көргенше осы жерде өлсек еді деп, жылап-еңіреп арбаға тас тиеп, титықтап қайтты. Енді не болар екен? Деп жұмысшылар әрі-сәрі күй кешіп отырғанда, Қалабаевтың қызметі өсті ме, о жағы белгісіз. Әйтеуір келесі күні кенеттен жұмысы ауысып, көрші ауданға кетеді. Бұл бір күтпеген шетін оқиға болды. Бәрінен де ақ жарыққа қора салу тоқтады. Мұндағылар болса, Қалабаев деген жендет енді қайтып келмесе екен деп қуанып жүргенін. Бір күні әлгі жендет өзін өзі атып өлтіріпті деген тосын хабар дүңк ете қалды. Мұны естігендер, о жаратқан ие, өзіңе сірке десті. Соны көрген жөңке сол кеткеннен оралмай, Сәдуақастың қолына барып қосылды. Оның қашып кеткеніне Михалошин командир қатты ашуланды. Кеңсенің ішіне кіруге өзінің де жүрегі дауалмай, қарғыс атқыр деп, таң ағарып атқанша есіктің алдында теңселіп жүрді. Жалғасы келесі бөлімде.